облыста туберкулезбен сырқаттанушылық көрсеткіші едәуір азайып, өлім жітім көрсеткіші төмендеген. Ал жұқпалы дертпен ауыратын науқастарды әлеуметтік қолдау көлемі жылдан жылға ұлғайып келеді. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Статистикаға сүйенсек, елімізде соңғы 10 жылда туберкулезбен ауыратын адамдардың саны 2-4 есеге төмендеген. Ал облыс бойынша 2016 жылы 499 адам есепке алынса, былтыр бұл көрсеткіш 460-ты құрады. Яғни 69-дан 59 100 мыңға шыққанда төмендеп отыр. Өлім жетім көрсеткіші былтыр егер туберкулезден 2016 жылы 27 науқас қайтыс болатын болса, 2017 жылы 25 науқас қайтыс болып отыр. Қайталап ауырған науқастардың арасында төмендеу қарқыны бар, және туберкулездің таралу көрсеткіші де төмендеп келе жатыр. Бұның барлығы да біздің халықтың біріншіден әлеуметтік жағдайын жақсаруы, екінші туберкулезге қарсы атқарып жатқан іс-шаралардың жоғары деңгейде екенін көрсетеді. Аймақта аурушаңдықтың азаюына байланысты барлық аудандағы туберкулезге қарсы диспансерлер аудандық ауруханамен біріктірілді. Нәтижесінде төсек саны 1135-тен 435-ке қысқарып, жаңа инновациялық технологиялар қолданысқа енгізілді. Қазіргі күні туберкулезді ерте анықтау халықаралық стандартқа сәйкес БАК-ТЕК қондырғысы, HINE-тест, JANE-EXPERT әдістері арқылы жүзеге асырылуда. Туберкулездің қандай түрінен шалдыққанын білу керек болатын болса, біз 2 сағат пен максимал түрде 2 күнде диагнозын толыққанды қойып беруімізге мүмкіндігіміз бар. Және емдеу барысында науқастарға бірінші қатардағы, екінші қатардағы, яғни резервтегі дәрілер дейміз, солармен 100% қамтылған. Бір айдың көлемінде, оның ішінде соңғы осы аптаның ішінде 5-ші қатардағы дәрілер біздің дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынысыменен әлемдік қор арқылы облысқа қазіргі таңда 20 шақты науқасқа сол дәрілер қосылады. Сол бағытта үлкен жұмыстар атқарылып, дәрмектермен қамтамасыз етіліп, қазір науқастар осы емге алына бастады. Бүгінде микробактерияларын бөлмейтін және өзге адамдарға қауіп төндірмейтін науқастар үйінен емделуіне болады. Оларға әлеуметтік жағдайына байланысты бір айға 24800 теңге қаржылай көмек беріледі. Әлеуметтік қолдау көрсету ол барлық бірдей науқасқа көрсетілмейді, өйткені бұл жерде көбіне науқастардың ішінде 42-43% жылда тіркелген науқастардың әлеуметтік тұрмыстық жағдайы өте төмендер. А балалар арасында тіркелген науқастардың 70-80% ол отбасында табыс көзі өте төмен балалар болғандықтан, біз олардың ішінде мамандар біздер емес, емдеу дәрігерлеріне ол көрнекі, сондықтан солардың ішінде дәріге көнбейтін түрлері, сосын отбасы төмен балалар, жасөспірімдер қамтылады. Және бір семьяда бірнеше жан ұя мүшесі, бірақ табыс көзі өте орташа айлық есептен төмен отбасындағы науқастарға бөлінеді бұл қаражат. Айта кетейік, туберкулезді анықтау және емдеу тегін, ол мемлекет есебінен жүргізіледі. Әкімжан Жолдаев, Бекболат Әбденов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.